Жаңаөзендегі газ өңдеу зауытының бас директоры мен сұйытылған газ сататын электронды сауда алаңының басшысы ұсталды. Қаржы мониторинг агенттігі бағаны негізсіз көтеру дерегі бойынша сотқа дейінгі тергеу жүргізіп жатыр. Айта кетейік, Қазақ газ өңдеу зауыты бүкіл Маңғыстау облысын және елдің басым бөлігін сұйытылған газбен қамтамасыз етеді. Президент өткен маусым айында ғана көгілдір отынды тұтыну кейінгі жыл 3 жылда 2 есе өскенін, ал аталған зауыттың қондырғылары 90% ескіргенін атап өткен.